мектепке келген Томирис патшайым шын мәнінде кім? Қазақ елі жасасын, қазақ маман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Дәрігерсіз бе әлде емшісіз бе? Менің денемдегі қасиет екінші басқа адамдарда жоқ. Сіздің денеңізде қандай қасиет бар? Мен оны айта алмаймын. Мұғалімдердің өз қалауы ма? Гүл беру, гүл лақтыру? Негізі ол қазақша ырымда бар. Мотивацияға жатады ол. Түсіңізде Томирис патшайым сізге бір аян берді ме? Көп жыл бұрын аян берген. Не деп? Осы менің жұмысым сен жалғастырасың. Өзінің костюмін маған берді. Мына үстіңіздегі қызыл костюмді сізге Томирис берді ме? Сақ патшайымы? Томиристің берген несі? Мұғалімдер сіз келеді деп 4000 теңгеден жинап дәр мұғалім. 4000 теңгеден жинадық деп берді. Мұғалімдерін берген саны қазіргі таңда 23 болып тұр. Сұраған ақшаларын бәрін жіберіп отырдым. Сізден қаражат сұрады ма мектеп директоры? Қаражатсыз болмайды деді. Қанша ақша сұрады? 4,5 миллиондай ақшам кетті. Арма ағайын, эфирде көреміздің арнайы шығарылымы. Биылғы оқу жылы ерекше басталды. Әсіресе Жамбыл облысында. Себебі 28 тамыз күні Тереңөзек ауылына Томирис патшайым атымен танылған Гүлсара Суазықызы келіп, қайырымдылық кешін өткізген. Таңғалатын несі бар дерсіз. Бірақ емші сақ пенен ғұнның сандығынан шыққандай ұзын етекті қып-қызыл көйлекпен тастары жарқ-жұрқ еткен тәжгеген. Аппақ лимузиннен түскенде мектеп мұғалімдері оның жолына гүл лақтырып, ақша жинаған. Осының барлығы қоғамда үлкен шу тудырды. Бетігіміз жасасын, қазақ елі жасасын, қазақ маман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Ауыл мектебін аралап, оқушылармен кездескен әйел қалың Бұхараға емші, бақсы ретінде таныс. Оның Санжар Асфендияров атындағы медициналық университетін бітіргенін растайтын дипломынан бөлек, тәуір ретінде алған сертификаттарының санында есеп жоқ. Одан бөлек аппақ көлік киіп, ақ жаулық тартып, елді емдегені белгілі. Гүлсара Суас қызын таныған жұрттың пікірі екіге бөлінген. Бірі оны елден ерек жан десе, енді бірі мектепке барғанына қарсы. Мына да емші бақсыны білмейтін мен ғана ма? Бірінші рет көріп тұрмын. Мен сияқты білмейтіндер де бар ма? Барлық әкім, мектеп директоры жұмыстан шықсын. Көргенсіздік қой мынау, масқара. Енді кім көрінген бақсылардың аяғасына гүл салып күтуі қалып еді? Алла сақтасын. Нандай оқу орнына балаларымызды қалай сеніп тапсыруға болады? Ең қызығы, атышулы емші ауыл мектебін аралап көпшілікпен кездескеннен кейін Тұрар Рысқұлов аудан әкімінің орынбасары мен мектеп директоры қызметінен босатылды. Ал аудандық ішкі саясат бөлімінің басшысы мен Тереңөзек ауылы әкіміне қатан сөгіс берілді. Сонымен өзін әмбеге Томирис патшайым деп таныстырған Гүлсара Суасқызы Тереңөзек ауылына неге барды? Ауыл әкімі емшінің келетінін алдын ала білді ме? Мектеп педагогтары не үшін ақша жинады? Бүгін көреміз. Жамбыл облысы, Тұрар Рысқұлов ауданы, Тереңөзек ауылы. Мұнда 500-ге тарта оқушы білім алатын Жамбыл атындағы орта мектеп орналасқан. Әлеуметтік желі қолданушыларының төбе шашын тік тұрғызған оқиға дәл осы білім ошағында орын алды. Оны Томирис екен ешкім білмейді. Абсолютно ешкім білмейді. Келіп түскен кезде елдің бәрі таң қалған көксің, Томирис сондай киіммен шыққан. Әйтпесе оның Томирис екенін, оның басқа осындай емші екенін біз сол кезде ғана білдік. Бірақ көрдім дағы ана киімін көріп ойпырмай, мынаның қандай-қандай киімі деп өзім таң қалдым ғой сол жерде. Ал атап осының сондай киініп келіп осындай тірлік істейтінін біз білмейміз, білмедік. Әлі күнге дейін білмей келе жатырмыз. Бұл кісі не мақсатпен келді? Міне, әкімшілікте отырған, міне, ішкі саясатта отыр. Ешкім білмейді бұның осындай қызмет атқаратын бақсы екен ба, или Томирис па, ештеңке білмейді екеміз. Біздің бар білетініміз ауылдың тумасы, ауылдың қызы, бізге тек қана 100 балаға
мектепке жол акциясы бойынша, туған жерге тағзым акциясы бойынша келе жатыр деген әкімшіліктен естідік. Бұл әкімшіліктен келді, бізге сіз ауылдың әкімшілігінен хабар келді. Өстіп жастар саясатынан, ішкі саясат, аудандық ішкі саясаттан осында кісі келе жатыр, бізге хабарласты деді. Директордың мектепке кімнің келгенін, әрі неге келгенін білмеуі көңілге күдік ұялатады. Мүмкін бастықтарының талабын орындауға келгенде ондай сұрақтармен бас қатырмайтын шығар. Сондықтан бастықтың бастығына, яғни әкімге бардық. Мектепке хабарласқан, мектептің жәрмен ол кезде еңбек демалысы дедім. Маған еңбек демалысы ол кезде хабарласты, осындай келейін деп жатыр екен. Осы айдың аяғында таман, осы 100 балаға мектеп формасын әкеп береміз, мына мектепке жол акциясы аясында. Және ауылға да сессия базы бар екен, жаңағы үлкен кісілерге дегендей. Сол қысқаша айтқан кезде қайырымдылық іс шарамыз деп айтты. Бірақ енді арт жағында сәл шоу дейміз ғой енді, бір сондай не болып кетті сол халықтың арасында. Құрметті әкім, халық айтса, қалып айтпайды. Бәлкім қайырымдылық шарасы шоу форматында өткен болар. Хош, бастысы Гүлсара Суасқызы мектепке жол акциясы аясында ауылдағы әлеуметтік жағдайы төмен 100 оқушыға киім кешектер әкелген. Алайда ала дұрбаның ішінде не бар екенін мектеп директоры өз көзімен көрмепті. Алғашында киім әкеп берді. Біз ойладық, ол киім жаңағы мектепке 100 бала қалып келген киім деп ойладық. Ал бірақ ол киім үлкен кісілерге арналған киім болып шықты. Одан кейін ол киімдерді біз мешітке апарып бердік. Ол еш уақытта киімін көрсеткен жоқ, ол бұнда көрсеткен жоқ, мектепке алып көрсеткен жоқ. Егер білсек, біз кіргізбес пе едік, кіргізер ме едік білсек. Ешқандай кіргізбес едік қой. Болар іс болды, емші мектепке кірді. Кіргенінің өзі бір триумф. Себебі ұлағатты ұстаздар Томирис патшайымның алдына гүл лақтырып жүр. Мына жерде ана кісілер келді-келді деді, бәріміз шығып тұрдық қой енді. Күтіп алыңдар деп. Сосын шығып едік анау. Мына жерде кісілер келді ғой бәрі. Ана өзінің адамы келді де айтты, жаңағы мына гүлді өзінің жаңағы қадамыңыз оң болсын, қадамыңызға гүл болсын деп тастаңдар деді. Сосын біз айттық, не үшін тастаймыз деді. Сол кезде анау кісі айтты, тастай салыңдаршы, өзінің сценарий бойынша бар екен деді. Сосын біз жарайды дедік та, енді асығып тұрғанбыз, кеш болып қалды уже. Сосын кейін тастадық, бәрімізге бүйтіп бір-бірден гүл бере салды. Неше мұғалімдер шығады? Біз төртеуміз ақтырмыз, өздерінің адамдары кіріп келді. Сөйттік та қас пен көздің арасында болды. Балаға ақ пен қараны, жақсы мен жаманды ажыратуды үйрететін педагогтар қауымын Гүлсара Суасқызы құдды бір гипноздап алған ба дерсіз. Әйтпесе бұл оқиғаның себебін басқаша қалай түсіндіруге болады? Әлде әкім айтса, мектепке кез келген адам келіп кетіп жүре ала ма? Хош, қазақ деген қонақжай халықпыз. Сондықтан мектеп ұжымы қайырымдылық жасауға келген адамның бетін қақпайын деген болар. Бірақ мұғалімдердің емшінің құрметіне 4000 теңгеден ақша жинағандары рас па? Көреміз. 4000 теңге деген ақша жиналған жоқ. Өйткені ол кісі өзі келді дағы, жаңағы іс-шараның соңында өзі әкешесіне бағыштап Құран бағыштады. Дастархан жайды ауыл адамдарына, тұрғындарына, өзі қойына кеп малын сойды, тек қана болды. Ал бұл жерде ақша жиналды деген мәселе қайдан шыққанын білмеймін. Жоқ, ешқандай ақша жиналған жоқ. Өзім жеке басым 4000 теңгеге бір коробка шоколад алып, рахмет айтып бердім. Өйткені ол кісі бізге демеуші болды ғой. Сол күні Гүлсара Суасқызы тәттіге бір байып қалған сияқты. Себебі 4000 теңгеден 23 мұғалім ақша жинаған. Бұны Жамбыл облысы білім басқармасының мамандары мәлімдеді. Бұл жерден басталыш мектеп, басталыш сынып мұғалімдерден жинатқан. Біреу дене шынықтыру мұғалімі жинатқан. Зерделеу барысында сауалнама жүргізілді. Ол сауалнамада ақша жинау фактісі бойынша біраз сұрақтар қойылды. Ол жерде ақша жинау жұмыстарының бастаушысы болып кім табылады дегенде мекеме басшысы деп үш адам жауап береді. 24-25 оқу жылында ақша жинау фактісі болды ма деген сұраққа бір қызметкер иә деп жауап береді. Бұл сол Тереңөзек ауылының Асқар Тоқ кафесінде болған дай тамаққа Жамбыл атындағы орта мектебінің директорының қызметкерлерінің атынан 80000 теңге жинамалып кеп берген. Бастауыш сынып мұғалімдерінің түсініктемесіне басшылық тарапынан тапсырма болғандықтан осы 4000 теңгеден жинадық деп берді. Жалпы мұғалімдерінің берген саны қазіргі таңда 23 болып тұр.
Сонымен Томирис патшайым қандай киімдер әкелді? Балалар мен ата-аналары дән риза болды ма? Мектеп басшылары өздері мешітке өткіздік деп бізге жауап берді. Киімдер жарамсыз. Ол жерде той көліктер деді, бағанағы шапандар деді. Сондай істен кеткен киімдер. Нұрлан мырза, емші әкелген киімдерді көзбен көрмей жатып, жарамсыз деуге болмас. Сондықтан көреміз тілшісі ала сөмкенің ішінде не бар екенін көзбен көріп қайтты. Өкінішке қарай ауыл азаншысы киім кешектің барлығын қоқысқа лақтырып жіберіпті. Мына киім әкелген кезде мен болған жоқпын. Өзі жұмыс сапарымен Тараз қаласында болдым. Оны әкелгенде мына табыт үстіне қойып кеткен. Мектептен ба? Аха, мектептен әкелген ғой енді. Осы жерге қойған. Нақты оны біздің ауыл имамы да қабылдаған жоқ, мен де қабылдаған жоқпын. Екеуміз ақ осы мешітте, ол кісі көмекші ғой имам. Мынаны мен көрдім, енді киімді жарамайды мысалы. Кейбіреулер кір мысалы. Енді мектеп оқушылары киетін киім емес қой, мектеп оқушылары киетін киім емес. Сонымен қоқысқа тастадым. Мен тастай салдым, өртеп жібереші деген бұл негізі. Мына жерде енді басқа жаққа от тиіп кете ма дедім да. Пока өртеген жоқпыз. Одан көп киім көрген жоқпын. Осы бар киім осы. Жүз киім деген ондай киім жоқ болды. Оқушының киімі ұқсамайды ма? Қайырымды жасайтын адам оны көрсетпей жария қылмай жасау керек қой оны, енді бәрі шуласпай. Қайырымдылықты жария түрде жасаған Гүлсара Суасқызы мектеп оқушыларына компьютер сыйлаған, бірақ әкелген техникасының тозығы жетіп, қолдануға жарамсыз болып шыққан көрінеді. Компьютер деген айтылды ол жерде, бірақ оның ішіндегі не дейміз, жесткий диск дейміз, солардың өзі пустой деді. Жарамсыз компьютерлер ғой. Жарамсыз компьютерлер әкелген. Әрине, біз анықтаған ақпараттың бәрі Гүлсара Суас қызының құлағына әлдеқашан жеткен. Содан болар, ол осы шудан кейін мектептің қайырымдылық қорына 500 мың теңге аударыпты. Елді шулатқан емші Гүлсара Суас қыз жайлы не білеміз? Ауыл әкімі қайырымдылық жасауға келген қонақты қалай күтіп алған? Жарнамадан кейін жалғастырамыз. Жамбыл облысы Тереңөзек ауылындағы мектепке емші келіп, ел дүрлікті. Анықталғандай 68 жастағы Гүлсара Суасқызы туған жеріне қайырымдылық жасауға барған көрінеді. Ал ауыл әкімдігі емшінің келуіне орай мәдениет үйінде іс-шара ұйымдастырыпты. Ол шараға педагогтар мен оқушылар қатысып, мектеп директоры әріптестерінен томиристі күтіп алу үшін 4000 теңгеден жинаған. Томирис патшайым неге келді? Кімге келді? Ауыл әкімі емшіге ерекше құрмет көрсеткен бе? Көреміз. Балалық шағым бәрі есіме түсіп жатыр. Көзіме жас келіп жатыр. Қуаныш жасы. Көзіне жас алып, жол бойы туған жеріне қарап тебіренген Гүлсара Суасқызы араға 18 жыл салып, Тереңөзекке табан тіреп тұр. Томирис патшайым атымен танылған оны ауылға кірген бойда сыныптастары құшақ жая қарсы алды. Алпысты алқымдаған ананы күтіп алғандардың арасынан ауыл әкімі Қанат Смат мырзаны көзіміз шалды. Туған жерге тағзым деген бағдарламамен келіп жатса, біз қуанамыз, құшақ жая қарсы аламыз. Себебі елді жерді ұмытпаған адамның жүрегі таза. Осылайша сыйластығы жарасқан топ бейіт басына барып, әруақтарға құран бағыштады. Көкбайұлы Суаз атаңызға арнайы бақшылайымызда. Ал емшінің сыныптастары өткен күндерді еске алып, жылы естеліктермен бөлісті. Ауылға қонаққа келген Суаз қызына деген құрметтерін білдірді. Мынау активист болып жүгіріп жүрген қыздардың барлығы сол мектептегі жақсы оқыған озат, мектептің қоғамдық ісіне белсене араласып жүрген қыздар. Гүлсара да міне соның бірі. Бұл көбінше бұл кісі мектептің Қабырға газетінің редакторы. Сыныптастары сұлу сөзбен мақтауын асырып жатқанда емшінің өзі атқа мініп фотосессия жасады. Айта кетейік, Томирис патшайымға ат мінгізгенде сыныптастары. Бас шіркін, менің Швейцариям, Тереңөзегім, менің туған туысқандарымды, бауырларымды көрдіңдер ме қандай адамдар? Шүкір Алла деймін, міні менің асыма ат көлік мінгізді. Томирис патшайымның Тереңөзекке келуі мерекемен тұспа-тұс келгендіктен ауыл әкімі 70 адамның басын құрап, елге концерт берген көрінеді.
өзім бұға қатыстым, өзім бардым, қатыстым. Өте жалпы алғанызды шараға бір 70-ке жоқ, адамда қатысты 70-ке жоқ, ауыл тұрғындары келді. Дөрекілік болып, әлемет желде бір дөрекілік деу деп бұрсет жіберген ұна жерді. Бірақ онда өйелдесілей алып баратқан нене жоқ деп өлейм. Нақтайтан кезде біз жақтан шыққандай қателік кете болған жоқ деп өлейм. Ең қызығы, істеген ісіне өкінбейтін әкім аталған шараны тоқтатуға ұмтылған, бірақ ауыл ақсақалдарының сөзінен аттап кете алмадым дейді. Біз енді ол кісіні бұлай жайтан кезде тоқтап бастасақ та болатын еді. Мысалға, мен тұрып, ана киімін айтып шығарды, қызығуға да бақты оқталдым, бірақ ана жерде үлкен кісілер қолын алып бетінен сүйіп жатты мысалға, қарындасып келгеннен кейін. Бірақ анандайға бізді тоқтатып тастауға да, оның ішінде ағайын жұрттары бар, бауырлары бар, олар реніш болады. Осы іс-шара осы жерде болды, біз енді ауыл тұрғындарына өзіміз жаңағы мереке күніне қарасты іс-шараны өткізіп бердік, ауыл алтын бесігім деген. Біз енді бұл жерде бір 70-нің төңірегінде ауыл тұрғыны қатысса, ауыл қариялары туған жерге тағзым деп акциясы аясында өзінің жаңағы бір осы клубқа беретін бір сыйы бар екен, жаңағы асса мен бүркіттің үстіне. Сыныптастарынан бастап ауыл әкіміне дейін тік тұрып тұбалған Гүлсара Суасқызы шын мәнінде кім? Оны аты шулы Сара Өлемен не байланыстырады? Арнайы сюжетке зер салсақ. Мұртазина Гүлсара Суасқызы 1956 жылы 25 қыркүйекте Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданы Ақыртөбе ауылында дүниеге келген. Емшілігімен елге танылып жүрген оның бірнеше дипломы бар. Мектепті тәмамдағаннан соң Алматыдағы байланыс техникумында білім алады. Кейіннен бойына емшілік қонып, кәсібін өзгерткен. Менің еңбегімді елейтіндер нашақорлар, арақ ішетіндер, есірткілер. Олардың жататын жерлері жоқ, қонатын жерлері жоқ, іштейтін астары жоқ. Рухани барлықта дәрігерліктен дәрісті жүргізіп отырамын. Сондай-ақ Тамирис емші өзінің Асфендияров атындағы медицина институтында оқығанын айтады. Дәлел ретінде дипломы мен архивтен алынған құжатын жария еткен. Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университетінің мұрағат қорының құжаттарында 1991-1996 жылдар аралығында Гүлсара Суасқызы Мұртазинаның оқуын растайтын құжаттар бар. Фармация мамандығының бірінші оқу жылына 1991 жылғы 25 тамыздағы нөмірі 121 бұйрығымен қабылданды. Университетті бітіргеннен кейін 1996 жылы 19 маусымда нөмірі 115 бұйрық бойынша провизор дипломы берілді. Алайда Санжар Асфендияров атындағы медициналық университетінің ресми өкілі аталған ақпаратты жоққа шығарды. Маманның сөзіне сүйенсек, Гүлсара Суасқызы түлектер тізімінде жоқ. Санжар Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университеті Мұртазина Гүлсара Суасқызының фармация мамандығы бойынша 1996 жылғы түлектер тізімінде жоқ екендігін, 1996 жылы нөмірі 115-ші тіркеу берілмегендігін хабарлайды. Негіздеме қор 1996 жылғы фармация мамандығы бойынша берілген дипломдарды тіркеу журналы. Дегенмен дертіне дауа іздеген халық Гүлсара Суасқызын терапевт, нарколог, тіпті эндокринолог деп санайды. Гайморитпен ауырған кезде Гүлсара Тамирис Татьяна арқасында бір аптаның ішінде жазылдым. Бұл кісінің емшілік қасиеті өте жақсы, және де бұл кісі өзінің қара тұлпарымен, вызовтармен адамдарға көмектесіп, қатты ауырып қалғандарға өзінің жәрдемін көрсетеді, және де бұл кісі өзі нарколог, халық емшісі. По совету своей тети, врача, нарколога, терапевта, эндокринолога, советами и с ее помощью обратился к стоматологию. 1 сентября поставил себе 3 имплантанта сразу. Ну, она не только врач, нарколог, терапевт, эндокринолог, она, ну, понимаете, понимает разного рода людей, разные психологические настрои человека, ну, очень хорошо проникает в человека, как врач-специалист она, ну, помогает. Сонымен 5 жыл бойы медициналық оқу орнында оқыған Гүлсара Суасқызы провизор ма, емші ме? Өзінен сұрадық. Негізі мен дәрігермін, доктормын, өз жұмысымды жақтастырам, бірақ қазіргі дәрігерлердің көбісі емшілік жұмысқа көшіп кеткен. Неге десең, дәрігерлер көбейіп кетті. 2 миллионнан артық адам емдедім, шүкір Алла деймін.
бәрі жазылған менде. Гүлсара Суас қызының атына ақ қағба атты жеке кәсібі тіркелген. 15 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан мекеме Алматы қаласында орналасқан. 2022 жылдағы болжамды жылдық табысы 5,761,175 теңгені құрапты. Өзін Томирис патшайым деп таныстырғанды жөн көретін Гүлсара Суас қызының үстінен қылмыстық істің қозғалғаны рас па? Емші туралы әріптестері не дейді? Аздаған жарнамадан соң көреміз. Өзін Томирис патшайым деп таныстырып, ерекше образымен танылған Гүлсара Суас қызы 28 тамыз күні Жамбыл облысына қарасты Тереңөзек ауылында қайырымдылық акциясын өткізіп, көптен көрмеген сыныптастарымен жүздесуге барған. Томирис патшайымның образында келген оны ауыл әкімдігі салтанатты түрде қарсы алып, мәдениет үйінде алғыс хат табыстаған. Алайда қызықтың бәрі мәдениет үйінде емес, мектепте болған. Әкімнің марапатынан соң мектепке барған емшінің көйлегінің етегін оқушылар ұстап, мектеп мұғалімдер аяғына гүл шашқан. Ең сорақысы ұстаздар қауымы осы шоуға 4000 теңгеден жинапты. Аталған жағдайға, көл көсір жиынға емшінің өзі не дейді? Көреміз, Гүлсара Суас қызымен сұхбаттасты. Экранға назар аударайық. Қандай жаман болсын, қандай жақсы болсын, ол менің туған жерім, менің туған елім. Мен олардан қашып құтыла алмаймын, мен олардың қай-қайсысы болса да бәрін жақсы көремін. Кішкене түсінбестік болды, олар маған өздері қателік жасап қойды, мен бірақ кешірімді адаммын. Мен өзімдікі дұрыс бұрысын білмеймін, бірақ мен адалмын. Бірақ мен өзімнің атымнан да мен олардан кешірім сұраймын. Бір жерде ағаттық кетсе, дұрыс сөйлемесем, қателік жасасам, сендер барлықтарым Тереңөзек мені кешіріңдерші. Мен сендердің қыздарыңмын ғой. Мені қалай лақтырасыңдар. Гүлсара Суас қызы жайлы біраз ақпаратты айттық. Емші барған Тереңөзекке барып қайттық. Істері былыққа толы шалағай басшылардан жауап алдық. Енді емшінің өзімен сұхбаттасуына қалған секілді. Студияға Гүлсара Суас қызын шақырамын. Гүлсара ханым, қош келдіңіз, шайғасыңыз. Амансыз ба? Сәлеметсіздер ма? Саламатсыз ба? Отырып алыңыз. Қал жағдайыңыз қалай? Рахмет Құдай деп. Сізді енді біз және Бұхара халын көрермен тек әлеуметтік желіден ғана соңғы кезде көріп жүр. Сұхбатқа келісім бергеніңізге рахмет. Қызын жасын сұрамайды десе де жасыңызды білейінші. Құпия. Мен барлық жұмыстарым бәрі құпия. Неге десеңіз, мен жұмысым ауыр, дәрігерлік жұмыс. Ашық айта берсем болмайды онда. Дәрігерлік жұмыс керісінше құпия болмауы тиіс қой. Жоқ. Әр дәрігер өзінше емдейді. Әр дәрігердің өзінің методы бар. Ал сіздің тактикаңыз қандай? Медициналық препараттармен бірге емшілік жұмысты ұштастырасыз деймін. Соған қосымша адам жазылмай жатса Құран сүрелерін қосам. Сонда өзімнің денемде қасиетім бар. Сол қасиетті 4-ші қосам. Жазылмайтын ауру жоқ. Жақсы, бәрін басынан бастайықшы, сізге қойыр әуелгі сұрағым. Өйткені қалың көрермен шатасуы мүмкін, білмеуі мүмкін, ақпараттар көп тарап жатыр. Және оның қайсы біріне сенеміз. Сондықтан өзіңізді студияға шақырып отырмыз. Сіз ең әуелі дәрігерсіз бе, әлде емшісіз бе? Дәрігер емшімін. Емшілік қырыңыз туралы айтайықшы, сізде қандай қасиет бар? Қасиетті сұрамайды. Алла өзі біреуге былай береді, біреуге былай береді. Біздің тілшілер сіз туралы зерттеген кезде, сіз түс көріпсіз, одан кейін Нәс сүресін оқып, одан кейін нашақорларды емдеуге көшіпсіз. Осы рас па? Иә, рас. Осы туралы айтып беріңізші, қандай түс ол? Ол үшін мен жайында негізі 98 серия фильм бар мен жайында. Кім түсірген ол сериалдарды? Жұлдыз Байнолла, қызы постоянно осы сериалдармен. Сүнгін Болат Айтман, өзімнің продюсерім менің. Сүнгін солармен мен көп жұмыс жасап келе жатырмын. Иә. Мен продюсерім бар. Емшіге продюсер керек пе? Әрине керек. Не себепті? Сіз болмайды ғой. Не себепті продюсер? Неге десең, бір емшінің істеген екінші емші істей алмайды. Менің денемдегі қасиет екінші басқа адамдарда жоқ. Сол себептен әркімнің өзінің адаптироваться етеді. Жақсы. Сіздің денеңізде қандай қасиет бар? Мен оны айта алмаймын. Мен... Ол да құпия ма? Жоқ, ол құпия емес. Жеткізе алмаймын сөзбенен. Ал адамның
бойындағы кесел немесе дерт, ауру туралы дәл осылай отырып біле аласыз ба? Әрине білем. Менің бойымда қандай ауру бар? Оны айтудың керегі жоқ. Сіздің денеңіз қазір дайын емес, сіз былай отырсыз да? Арнайы бір қалыпқа түсу керек пе сіздің алдыңызға? Жоқ, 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 олай емес. Қалай деп айтса, қазақша. Менің дәлетім бар. Жоқ, я не спорю. Сіздің айналаңызда былай да таз емес адамдар көп. Барлығы сізді былай жеп атыр әшін. Сіздің нервіңіз кетіп атыр. Шағына үлгіремайсыз, қайғырасыз. Қай жерге барсаңыз да сізде жұмысыңыз жақсы жүріп келетті, бір кезде аблон болып қалады. Оның барлығы сол таз емес адамдармен жұмыс дегеннен осылай. Адамдарға шын ниетіңізбен көңіліңізді бөліп, жүрегіңізді беріп, адал істесеңіз, ары қарай қонады. Жақсы, енді... Негізі бағыңыз жанат сіздің. Әумин, рахмет. Енді мен емес, халық туралы сөйлесейікші. Жаңа айттыңыз ғой, мен туралы сериалдар өте көп деп. Иә. Солардың бірі ғой деймін. Қазір біз сізге видео көрсетейік. Экранға зер салыңыз. Иә, осын. Бұл сіз ғой. Намазханның іші. Менің салған намазханым. Көрдіңіз бе, қанша менде не бар? Сол жаңа менің қасиетім. Мен адам жүр психобиоэнерготерапевт дейді бір жағынан. Мынау енді аядай ғана бөлме, ішінде қаншама адам отыр. Сіз қандай ем жүргізіп жатсыз? Мен жаңағы жаман жолға түсіп кеткен адамдардың несіндегі денесіндегілерін сол психобиоэнерготерапевт арқылы терапевтический жұмысыменен жаңа денесіндегісін жұлып ала беремін, шығара беремін. Бір сеансыңыздың құны қанша? Мен сұрамаймын, өздері білет қалай қояды. Ешқандай не қылмаса, елемесе, дұрыс не қылмаса, мен ол адамды емдеуге көңіл күйім жұмыс істегім келмей қалады, түсіп қалады, болды. Мен түсіме келген жазылатын адамды мен өзім біліп отырам, маған айтудың керегі жоқ. Сіздің кімде қандай ақша бар, кім не қыла алады, оның бәрін білемін. Мен сіздің... ол былай ғой сонда. Емес. Сіздің алдыңызға келген адамды сіз келмей тұрып түсіңізде көресіз бе? Иә, иә, түсімде көремін да, мен дайын, денем дайын тұрады соған. Сүнген сол дайын болған кезде мен уже білем, ана адам жазылатын, жазылмайтын білем. Және қалтасында қанша ақша бар екенін де білесіз бе оны? Бәрін білем. Оны қайдан білесіз? Енді мен сөзбен жеткізе алмаймын, мен енді сондай қасиетім бар. Демек, көріп келдік те қасиет бар ғой. Иә, солай получается, аха. Сұхбат барысында айттыңыз ғой, мен секілді медицина мен де емшілікті де қатар алып жүрген әріптестерім бар деп. Көп, аха, сынықшы да бар. Нақты аттарын атап бере аласыз ба, кімдер олар? Бізде ол айтуға болмайды оларды. Ел біле ме? Бұхара қалың көрермен біле ме ол кісілер? Әрине біледі. Олар жайында да қанша серия кинолар бар. Олардың бірі Сары әулие деп санайламыз ба? Марат Сары әулие, ол енді ол кезінде қалай деп. Оны санауға болады, олда да дарыны күшті адам. Сіз жеке танысыз ба? А? Сіз жеке танысыз ба Марат? Біз мынандай конгресстерде, конференцияларда кездестік ол кісімен. Мына сурет соның айғағы шығар. Қайсысы? Міне қараңыз. Иә, сол жаңа конгресте болған кезде менің қасымда бізді емшілерді бірінші қатарға отырғызды. А менің көріп тұрсыз ғой, медик екенін көрінулі тұр, медицинский немен жұмыс орнынан алып кетті. Көз қарасыңыз қалай Сары әулиеге? Қасиетіне? Ол қасиеті бар әрине. Қасиетсіз ол осындай жағдайға жетпейді ғой. Келесі бір сұрақ. Осы жасыңызға дейін заң бұзған кездеріңіз болды ма? Жоқ. Бірде бір болған жоқ. Жалпы құзырлы орган сізге айыппұл салған кез болды ма? Жоқ. Біз ғаламтордан мына мәліметке көзіміз түсті. Аха. Оқып берейін, иә. 2016 жылдың, есіңізге түсіріңіз, желтоқсан айында тәртіп сақшылары Мұртазинна тұратын үйде діни рәсімдер өткізіліп, жұма намазы оқылатынын анықтаған. Діни қызмет және діни бірлестік туралы заңды бұзғаны үшін сот Мұртазинаға 50 айлық есептік көрсеткіш көлемінде әкімшілік айыппұл салған. Әйелдің өзі сот отырысына қатыспаған дейді. Бұл қандай жағдай? Білмеймін, ол былай болды. Мен орталық мешітке бара-бара шаршадым. Оларға да өзімнің керекті налогын төлеп жүрдім. Олар мені санаған жоқ адам қатарына. Әйел ғой, қойшы деп. Бірақ Буданбеков Дәурен деген біздің участковыйдың бастығы бар. Сол кісі мешіттегі нелердің бәрін алып келді. Олар мені алдады, былай алдады. Қалай? Сен бұны не аласың? Біз саған трехкомнатный береміз, сол саған жетеді, бәрін таста, кет мына жерден деген сияқты. Олар сол жерде мешіт салғысы келді. А ол мешіт менің мешітім ғой.
Амантайға жа постоянно барып жүрдім ешке. Постоянно адамдар әкеліп жүрді. Қалай мен жоққа шығарам оны? Олар не үшін намаз оқиды? Жазылу үшін. Құдайдан сұрайды. Жақсы, қараңызшы, мына сұраққа жауап беріңізші. Сіздің сол бір үйде жамағат болып жұма намазын оқыды ма? Ондай бір-екі рет болды, бірақ біз бәріміз жиналып Нұрбабараққа барып жүрдік постоянно. Бір-екі рет демек жұма намаз оқылды. Алдыда бізді лақтырып жіберді. Жоқ, оның түсінікті. Аха. Бір-екі рет сіздің үйде жамағатпен аптасына бір келетін қасиетті жұма намазын оқыды ғой. Я оқымаса болмайды ғой, уже уақытысы келіп қалды ғой. Олар Нұрбабараққа барғанша қай заман, қанша уақыт? Ол арнайы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы бекітілген мешіттерде оқылуы тиіс. Енді мені солай өздері дұрыстап қабылдалып, дұрыстап маған не қылмаса мен қашанға шейін мешітке жүгіре беремін орталық. Мен де түсінуге болады ғой. Діни басқармаға осылардың рұқсатымен және одан бөлек бізде Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 490-шы бабының сәйкес діни және діни бірлестіктер заңын бұзған үшін әкімшілік жауапкершілікке қарастырылған. Одан бөлек егер қоғамға және де бір елеулі зиян келтіретін болса, қылмыстық жауапкершілікті қарастырған. Яғни қылмыстық кодексінің 403-ші баптары бойынша сәйкес қылмыстық жауапкершілікке қарастырған. Қазіргі таңда жұма намаз оқисыз ба үйде? Жамағатпен әлде қойылды ма ол? Жоқ, мен өзім оқимын. Неге десең, мешіттерде айтыватыр ғой, әйелдер намазға мешіттерге бармаңдар, үйлерінде оқыңдар деп Нұрбабараттың өзі сөйтіп айтқан. Сол себеп мен өзім үйімде оқи беремін. Сізді қалың көрермен білген оқиға ол өзіңіздің туған жеріңізге сапарыңыз. Рахмет. Экранға зер салыңыз. Аха. Терең мүлдек жасасын. Бекізгеміз жасасын. Қазақ елі жасасын. Қазағым аман болсын. Жұртымыз тыныш болсын. Бұл 29 тамыз күнгі оқиға ғой. Иә. Тереңөзек ауылы. Иә. Мынау мектептің алды екен. Иә, мектептің алды. Бұл іссапар туралы ауыл әкімі, мектеп басшылығы білетін бе еді? Мен хабар жібердім ғой оларға. Бір ай бұрын жібердім. Соны өзім аян күтіп жүрдім, түсті көріп жүрдім. Сонымен Томиристен аян келді. Түсіңізде Томирис патшайым сізге бір аян берді ме? Иә, маған аян берген не? Маған көп жыл бұрын аян берген. Не деп? Осы менің жұмысым сен жалғастырасың. Жеріңе ие бол. Жаңағы клиниканы жоғалтып алма. Намазханыңды ұста. Деп көп былай айтқанда әрқашан мен сол аян көремін да, түс көремін да, сол бағытпен жұмыс істей бергем. Енді қараңызшы, Гүлсара ханым. Жаңағы берген костюмдері сол өзінің костюмін маған берді. Менің істемей кеткен жұмысымды сен істейсің енді деп. Мына үстіңіздегі қызыл костюмды сізге Томирис берді ме? Сақпатшайы ма? Томиристің берген несі. Қалай берді оны? Осылай өзі береді, осылай костюмменен, осылай тігіп аласың өзіңе, осылай шығасың елдің алдына деді. Дизайнын сыз берді ғой сізге? Иә. Мойындамай жүргем. Сонымен маза бермегеннен кейін істей бастадым. Жақсы, енді? Негізі менің 37 образдан 37 костюмім бар. 37 образды костюміңіз бар? Иә, сол ана адамдар емге келе жатқан кезде, кейбір кезде шыққанында олар алдынан мен шыққан кезде менің мамам шықты деп алдынан шығады. Сөйтсе соның жаңағы адамның мамасының образын маған жіберген екен түсімде. Енді айттыңыз ғой, ауылға бармас бұрын жалпы хабар бердім деп. Иә. Қазір мен сізге бір сұхбат көрсетейін. Мектеп директорынан сұхбат алған болатынбыз. Экранға зер салыңыз. Оны Томирис екен ешкім білмейді. Абсолютно ешкім білмейді. Келіп түскен кезде елдің бәрі таң қалған ғой, кісің Томирис сондай киіммен шыққан. Әйтпесе оның Томирис екенін, оның басқа осындай емші екенін біз сол кезде ғана білдік. Мектеп директорының пікірімен келісесіз бе? Оның бұл жерде енді пендешілік қой енді, шындығын айтқанда. Бұл жерде қалай деп айтсам сізге, олар барлығын, мен жаңа қаражаттың барлығын алып алды да, дайындады мен. Мен айттым, мен бірінші первым долгым. Сізден қаражат сұрады ма мектеп директоры? Қаражатсыз болмайды деді. Қанша ақша сұрады? Енді мен оның общий сложности 4,5 миллиондай ақшам кетті. Кімге бердіңіз оны? Ешкімге берген жоқпын, жол бойы жаратып отырдым. Жаңағы айтады, құрбандыққа, жаңағы соятын нелерге, дастарқандарға осынша дейді. Мен каспимен жіберіп отырдым. Біреудің айтуымен жараттыңыз ба? Иә, солардың айтуымен. Кім солардың деген жоқ. Толығырақ айтыңыз, иә? Өйткені күллі ел көріп отыр. Солардың дегенде ол кім ол? Мектеп директоры ма, ауыл әкімі ме, мәдениет үйінің директоры ма? Кімдер айтты, кімдер нұсқады?
Өзім бірге оқыған қыздарым айтты, осыншаны мектепке жібересің, на жағын не? Потому что ауылда қиын, сол себептен сен ол жағын көтермесең, ауыр болады бізге, деді. Бірде бір адамнан, не әкімшіліктен, не бір сондағы тұрғындардан, не бір мектептен, біреуінен де бір тиын сұрамай, өз қаражатына бәрін жасады. Және айттым ғой, Тұрар Рысқұлов атындағы әкімшіліктен және саясат бөлімінде сіздерге қандай көмек керек деген кезде, мен тек қана құрметкене керек, бізге қаражаты бәрі түгелі жеткілікті, өзінің қаражатына демеушілік жасау үшін келе жатқан адам. Арнамызда шағын жарнама, жарнамадан кейін арнайы шығарылымды жалғастырамыз. Мектепке емші келіп, қоғамда шу туды. Әлеуметтік желіде Гүлсара Суасқызының Жамбыл облысы Тереңөзек ауылына барған видеосы тарап кеткен болатын. Ауыл тумасының келуіне орай ауыл әкімдігі мәдениет үйінде концерт ұйымдастырып, мектептің педагогтары әйелдің аяғына гүл төсеп күтіп алған. Ал мектеп директоры мұғалімдерден ақша жинаған. Енді қараңызшы, сұхбат беруші мектеп директоры осы жағдайдан кейін директорлықтан кетіпті. Мүмкін емес, о жерде бұлай да, о жерде жыл сайын 3-4 жылда бір директор ауысып тұрады. Сіз барғаннан кейін сәйкестік пе, кездесудік пе білмейміз. Қазір қарапайым мұғалім болып түсіпті, қазақ тілі пәнінің мұғалімі. Не себепті деп ойлайсыз? Енді ол жеткізе алмады. Жаңағы мен тек қана құр қол барған жоқпын ғой, ол туған жеріме мен әшейін бармаймын ғой. Жаңағы расходтың бәріне магазиннен киімдер алдым, сүрінгенін жаңа компьютер алдым, камера алдым. Оның барлығын мектепке бердіңіз бе? Мектеп жаңағы өзіміздің мәдени неге бердім, орталыққа бердім. Мектепке берген жаңа киімдер бердім, жаңағы жағдайлары төмен адамдар болса да, мынаны жылы қыс келе жатыр, соны таратыңыздар. 100 балаға киім кешек таратыпсыз, рас па? Мен апарып бердім да, қойдым да кеттім, болды. Қандай киімдер? Олар күзге қысқа жылы киімдер. Балаларға арналған ба, ересектердің киімі? Аралас. Сол киімдерді өзіңіз сатып алдыңыз ба? Өзімнің ақшама сатып алдым, иә. Әр киімді өзіңіз таңдадыңыз ғой. 900 мыңға сатып алдым, соның 750 мыңын со жаққа апардым. Мынау қалғанын осы жердегі көмектесетін өзімнің нелерім бар, соларға көмектесу үшін қалдырғам. Сатып алынған киімдердің сапасына жауап бересіз ғой? Мен қарауға бүйтіп, әйелдер ұқсап бүйтіп, капризін шетіп, бүйтіп, оған уақытым болған жоқ мен. Вообще уақытым болған жоқ. Оптым ала салдыңыз. Мен түгелменен оптым берді, солай алдында салып кете бердік. Біз Тереңөзек ауылына барып, арнайы сол киімдермен танысайық деп киімдерді іздедік. Ауыл имамы бізге дәл осындай сұхбат берген болатын киімге қатысты. Мүмкін сіз білмейтін шығарсыз, экранға зер салыңыз. Мен мына киім әкелген кезде мен болған жоқпын. Ол жұмыс сапарым Тараз қаласында болдым. Мыналар менікі емес. Қалтасында қойып кеткен. Мектептен ба? Аха, мектептен әкелген ғой. Ол жерге қойған нақты оны біздің ауыл имамында қабылдаған жоқ, мен де қабылдаған жоқпын. На өздері әйелдер ауыстырып па бір бәлестеп отыр ғой бұл жерде. Чисто вот әйелдердің тірлігі мынандай берген жоқпын мен. Мен өз алған заттардың примерін білемін ғой. Мектеп оқушылар киетін киім емесін. Сенге қоқыс тастадым. Қандай әйелдердің ісі болуы мүмкін? Енді ол жердегі кейбір адамдар маған не ғып айтты, звондап айтты. Жақсыларын өздеріне алып алып, жамандарын лақтырды ма? Бірде әйелдердің ісі бұл жерде мен не? Мұғалімдер ме, әлде ауыл тұрғындары ма, әлде сіздің сыныптастарыңыз ба? Қайсысы? Мен сыныптастарым оны істемейді. Сіз барады деп ауыл мұғалімдері ақша жинапты. Әр мұғалім. Осы ақпаратты естідіңіз бе? Бұны естіген жоқпын, бірақ та мен сізге айтайын, жаңа мектепте отырған кезде біз 15 ақ минут болдық кірген кезде. Сол 15 минуттың ішінде айтты, уже бітіп жатыр ондай деді. Сонымен бір кезде бір коробка конфет әкелді, сонымен директор айғайлады маған. Міне 4000 коробка конфет сізге, риза болыңыз енді, шай ішіңіз осымен деп. Бағасын айтып берді ме 4000? Иә, 4000 теңгеге міне коробка конфет алдым. Мә, шайыңызды ішіңіз осымен деді. Бірақ 4000 теңге деген қисынға келеді деген, өйткені мұғалімдер сіз келеді деп 4000 теңгеден жинапты әр мұғалім. Бұл ақпаратты бізге білім бөлім айтқан еді, сізге де көрсетейік, экранға зер салыңыз. Негізі мына Елмира ол не о жағынан ондай жинау мүмкін емес. Неге десең, мен оған сұраған ақшалардың бәрін жіберіп отырдым. Бұл жерде мектеп директорыне сіз ақша жібердіңіз бе? Енді мен демеуші болып тұрмын ғой. Қанша жібердіңіз?
Общий 650 мың бердім. Мектеп директорына. 50 мыңын жаңағы апарған қызға беріңіз. Жаңағы сюжет бар ғой. Ой, мектептің счеты бар. Соның атынан телефонды бердім. Мен бәрін жазып қалған, менде бар. Жақсы, енді? Каспидің несі. Соны бердім. Қаран, сіз енді мектеп директоры ақша жинамады деп отырсыз ғой. Білім бөлімі сіз келеді деп, мұғалімдер 4000 теңге жинады деген ақпаратты бізге берді. Сенбесеңіз, экранға зер салыңыз. Бастауыш сынып мұғалімдерінің түсініктемесіне басшылық тарапынан тапсырма болғандықтан осы 4000 теңгеден жинадық деп берді. Жалпы мұғалімдерінің берген саны қазіргі таңда 23 болып тұр. Мектеп ол білім алатын ошақ қой? Иә. Әрбір атана баланы мектепке білім алуға жібереді. Мектебімді мен сағындым ғой, мен неге бармаймын, неге кірмеймін мен оған? Осы кезде видеода мектепті жаңа аттаған оқушыларды көрдік. Олар қалай қабылдады сіздің келуіңізді? Мен қарауға шамам болмады, негізі барлығы риза болып жүрді, оны мен байқадым. Сіз әр қадам басқан сайын ұстаздар гүл шоғын қойып жатыр, ә, Раушан гүлдерін. Неліктен? Сол жағы мен де түсінбедім, бірақ та мен былай ойлаймын. Олар қадамыңа гүл бітсін, бізде осындай мен қабылдаған солай болды да. Мұғалімдердің өз қалауы ма? Гүл беру, гүл лақтыру? Әлде бір сценарий ме? Бұл түсінбедім мен сол бойда. Негізі ол қазақша ырымда бар. Мотивацияға жатады ол негізі. Гүлсара ханым, өзіңіздің жеке басыңызға қатысты сұрақ қойыңызшы. Құпия болмаса, қанша бала шағаңыз бар жалпы? Менің ұлдарым бар, үш ұлым бар, шүкір Алла деймін. Үшеуі де жоғары қызметтерде істейді. Келіндерім өте жақсы, біреуі Астанада, екеуі Алматыда. Немере сүйіп отырған шығарсыз қазір? А? Немерелеріңіз бар шығар? Жеті немерем бар. Үш ұлым бар дедіңіз ғой, осы бір видеоларды көрген кезде ұлдарыңыз не деді сізге? Қандай ойда болды? Олар, мама, оказывается, тебя люди не понимают, а ты хочешь людям добро делать. Нельзя этого делать. Ты что, не видишь, что ли? Келінім вообще ұрысты, тебя за дуру считает. Ты что, видишь, когда мирис костюм, где только не была. Оказывается, они по-другому. Ты что, не понимаешь? Народ еще отупевшие. Открой свои глаза, не помогай людям. Хватит так. Ты что так делаешь, деда? Ал сіз қалай жауап бердіңіз? Это мои дела. Вы по-казахски не понимаете? Нечего, не лезьте до меня, дедом. Сунгуем, бір бала майтта, вообще-то мама знает, что делает. Пусть делает, она же ради нас живет, деді. Жақсы, енді соңғы қояр сұрағым, Гүлсара ханым. Ары қарайда, дәл осылай қайырымдылықпен айналса бересіз бе? Ол менің миссиям ғой. Ана жұмысынан басқа, оны жалғастырмасам болмайды ғой. Және емшілікпен де? Ол емшілік заадыно жүреді. Емшілікті қоспаса, анадам өліп кетуі мүмкін. Біздің мақсат, аталған жағдайдан кейін бір жақты пікір емес, екі жақты пікір ұсынып, өзіңізді шақырып, бет-бет жүздесу болған болатын. Және оған халықта көрерменде куә, ары қарай халық өзінің бағасын берер. Айықпас дертке шалдығып, дәлелді медицинадан үміт үзген халық бүгінде әулей аралап, емші тәуіптерге барады. Статистикаға сүйенсек, Қазақстанда 6000-нан аса бақсы балгер, емші тәуіп бар. Бірақ Құран сүрелерін жаттап, қолына таяқ ұстағанның бәрін емші деп айту қаншалықты дұрыс? Және олардың әдісі көмектесе ме? Мамандардың жауабын білейік. Дәрігер маман ретінде айтатын болсақ, ең бірден бір көрінісі бұл галлюцинациялар. Мания величи деген бар, ұлылық синдромы, яғни өзін құдіретті сезініп, ол өзімен аталарымен тікелей байланысқа шығатынын айтып, сонымен қатар жаңағы өздерін көріп келесептеп жүрген қаншама қоғамда адамдар бар. Енді білімнен, медицинадан хабары жоқ адамдар бәлкім соларға сеніп, солардың жетегінде кетіп қалуы да мүмкін, бірақ шын мәнде бұл ауру екенін біз айтуымыз керек. Ал имам Бекжан Әжімов өзін емші тәуіп, балгерлер дегендердің бәрі Аллаға серік қосып, дінге қарсы шыққан адамдар дейді. Айтуынша болашақты болжайтын жандар мен олардың қызметіне жүгінгендер адасып жүр. Бақсы балгерлікпен айналысып емдейтін адам ол шайтан арқылы емдейді. Яғни жынның ішінде шайтан бар, сол шайтан арқылы емдейді. Бұл шариғатта тыйым салынған іс. Әрине енді ол бақсы балгерлер, өзінің емшілер өздерінің ем домын шайтанмен, жынмен жұмыс жасап жатқандығын ашық айтпайды. Көбінесе
маған қасиет қонды, маған аталарым келіп тұр, соларым арқылы емдеймін, Құранмен емдеймін деп, Құран деген сияқты қасиет, әруақ деген нәрселерді бір өздеріне маркетинг қылып алады әдемі. Гүлсара Суас қызының кездесуінен соң талай адам жұмыссыз қалды. Тұрар Рысқұлов аудан әкімінің орынбасары мен мектеп директоры қызметінен босатылды. Ал аудандық ішкі саясат бөлімінің басшысы мен Тереңөзек ауылы әкіміне қатаң сөгіс берілді. Толығырақ сюжетте. Бүгінгі таңда Тұрар Рысқұлов аудан әкімінің орынбасарына және Телікбаев Әлібек Мамыджанұлы және осы ауылдың Жамбыл орта мектебінің директоры өз еркімен жұмыстан босатылды. Сонымен қатар осы Тереңөзек ауылының әкімі Қанат Сымат және ішкі саясат бөлімінің басшысына қатаң түрде сөгіс берілді. Туған жерге туыңды тік, тасын қастерле, гүлін аяла, елін құрметте. Әрине қолынан келсе, халқына қайырымды бол. Бірақ оқушыларға қалған құтқан киім тарату, ұлағатты ұстаздарды әбігерге салу қайырымдылықтың белгісі емес. Оқушы мектепке шоу көруге, той тойлауға емес, білім алуға ғана бару керек. Ал дертке шипаны шала емшіден, білімсіз балгерден, һәм тұрпайы тәуіптен іздеу қате. Білім шарықтап, технология қарыштап тұрған заманда алға жылжудың орнына артқа шегінбейік. Адамдықпен күресейік. Әділетсіздікті жеңейік. Сіздермен болған көреміз мен Руслан Өтепбай. Өте абай болыңыздар.